сәлеметсіздер ме балалар бүгін қазақстан тарихы пәнінен жаңа бөлімге тоқталамыз кеңестік қазақстанның мәдениеті әдебиет пен өнер ал сабақтың тақырыбы жерманшы 20 ғасырдың 20-30 жылдарындағы қазақ әдебиетінің дамуы дәптерімізді ашып бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып аламыз зерттеу сұрағы қазақ әдебиетінде социалистік реализм қалай көрініс сабақтың мақсаты жиырмаыншы 20 ғасырдың 20-30 жылдарындағы қазақ әдебиетінің даму бағытын талдау осы кезеңдегі қазақ жазушылары мен ақындарының шығармашылық мұрасын саралау жиырманшы ғасырдың басындағы шығармашылықтың қоғамдық санаға тегізген әсеріне баға беру өткен сабақтан сіздер не білесіздер жиырмаыншы ғасырдың бас кезіндегі білім мен ғылымның даму кезеңдерімен танысып сараладыңыздар оқушылар ең алдымен білімі сайтын пайдаланып жиырмаыншы ғасырдың жиырма отызыншы жылдарындағы қазақ әдебиетінің дамуына байланысты бейне материал көретін боласы жиырмасыншы ғасырдың жиырмасыншы отызыншы жылдарындағы қазақ әдебиеті туралы не білесің оның өкілдері кімдер сол кезде қандай әдеби шығармалар жарыққа шықты мағжан жұмабаев шәкәрім құдайбердіұлы жүсіпбек аймауытов сұлтанмахмұт торайғыров міржақып дулатұлы сәкен сейфуллин ілияс жансүгіров тағы басқа әдебиетшілер қандай мәдени мұра қалдырды осы сұрақтарға жауап берейік 20 ғасырдың жиырмасыншы отызыншы жылдарындағы қазақ әдебиеті туралы не білесің оның өкілдері кімдер сол кезде қандай әдеби шығармалар жарыққа 20 ғасырдың жиырмасыншы отызыншы жылдарындағы мәдени мұралардың ішінде қазақ әдебиетінің алар орны ерекше осы жылдар қазақ әдебиетінің жаңарған кезеңдерінің бірі болды қазақ әдебиеті көп бағытты көп жанрлы салаға айналды жазушылар қатарына қосылған дарынды жастар әдебиетке өздерімен бірге жаңа қарқын жаңа леп алып келді бұрын соңды қазақ әдебиетінде болмаған роман повесть новелла сынды жанрлардағы шығармалар пайда болды драматургия қарыштап дамыды 20-шы ғасырдың 30-шы 20 30 жылдарындағы қазақ әдебиетінде аса көрнекті жазушылар ақындар қоғамдық саяси қайраткерлер ахмет байтұрсынұлы міржақып дулатұлы шәкәрім құдайбердіұлы мағжан жұмабаев жүсіпбек аймаутов ерекше орын алды олар ұлттық мәденет тарихының жаңа тарауын ашты мағжан жұмабаев шәкәрім құдайбердіұлы жүсіпбек аймаутов сұлтанмахмұт торайғыров міржақып дулатұлы сәкен сейфуллин әлер жансүгіров тағы басқа әдебиетшілер қандай мәдени мұра қалдырды мағжан жұмабаев абай дәстүрін жалғастырушы кемеңгер ақын қазақ поэзиясына жаңа қарқын әкелуші ақынның 1913 жылы жарық көрген поэмалар жинағы ұлттық поэзияның мазмұны мен тақырыбын кеңейтті оның батыр баян қойлыбайдың қобызы жүсіп хан эпикалық поэмалары әдебиет сүйгіш қауымның таңдаулы шығармаларына айналды шәкәрім құдайбердіұлы абайдың рухани ізбасары және шәкірті ол философ тарихшы ғалым және ірі ақын ретінде танылды оның еңілік кебек қалқаман мамыр атты шығармалары халық арасына кең тарады шәкәрім Құдай олының философиялық үш анық түрік қырғыз қазақ хәм хандар шежіресі атты кітаптары қазақ тіліндегі философиялық әдебиеттің үлгілері болды жүсіпбек аймауытов ағартушы ғалым психолог жазушы ол классикалық қазақ романының және драматургияның негізін салушылардың бірі ол алғашында газетке әңгіме фелетон сыни мақалалар жазды 1918 мың тоғыз жылы мұхтар әуезовпен бірге абай журналын шығарды 1916 жылдан бастап пьесалар жазуды қолға алды сұлтанмахмұт торайғыровтың өміріне арналған шернияз драмалық шығармасын жазды ақбілек романының сюжетін құрады бұл шығармалар оқырмандардың сүйіп оқитын кітабына айналды міржақып дулатұлы ақын жазушы публицист ағартушы педагог 20 ғасырдың басында қазақ халқының ұлттық санасын жаңғыртқан шығармаларын жазды алғашқы өлеңдер жинағы оян қазақ деген атпен 1909 жылы жарық көрді ал 1913 жылы азамат атты жинағы жарияланып 1915 жылы терме деген жалпы атпен қайта шықты 1910 жылы жарық көрген бақытсыз жамал романы қазақ тілінде жазылған алғашқы романдардың бірі болды сәкен Сейфулин. жаңашыл ақын жазушылардың бірі ол тар жол тайғақ кешу көкшетау альбатрос аққудың айырылуы сияқты еңбектерінде қарапайым еңбек адамдарын және туған жерді асқақтата жырлады ілияс жансүгіров эпикалық поэмалардың шебері оның ақан серіге арнаған құлагер поэмасы сол кездегі қазақ поэзиясының асқақ шыңдарының бірі болды жалпы 20-30 жылдардағы қазақ әдебиеті сәбит мұқановтың Шаш, ботагөз иса байзақовтың құралай сұлу бейімбет майлиннің азамат Азаматыч, ғабиден мұстафиннің өмір мен өлім сияқты еңбектермен толықты оқушылар материалды көріп аяқтадық ал енді қысқаша конспектті Оқушылар егер сіздер қысқаша конспектті оқып болсаңыздар тапсырма орындайық бірінші тапсырма шығармаларды авторымен Бірінші тапсырмамызды орындап болсақ екінші тапсырмамызды орындайық екінші тапсырма кестені толтырыңыздар яғни сіздерге классикалық әдебет және социалистік реализім берген осы өкілдерден таңдап дұрыс жауаппен қоясыздар оқушылар егер сіздер тапсырмаларды орында болсаңыздар бүгінгі біздің сабақ аяқталды сау болыңыздар